Армысыздар, құрметті әріптестер, құрметті ұстаздар. Менің каналыммен бірге келе жатқандарыңыз үшін рахмет. Сіздер үшін пайдалы видеоларымды ұсынатын боламын. Бүгін видео презентация жасау бағдарламасы жайлы түсіндіретін боламын. Өте қарапайым, ағылшынша болса да. Енді бұның сіздерге таныстырып өтейін. Мен осы видеоның астына осы мынаны скачать ету ссылкасын салатын боламын, сілтемесін. Бұның ішінен сіздер орнатасыздар. Мынаның ішінде дополнительный материал, Sparkle Video Scribe. Мына орнататын несі драйвер десек. Одан немесе дополненияның ішінде версия Portable, мынан орнатуға болады. Немесе бізде программы мына жерден орнатуымызға болады. Осыны орнатып болғаннан кейін сіздерде жұмыс үстеліңізде видеоскрайптың ярлығы пайда болады. Енді осыған кіресіз. Енді загрузка жүріп жатыр. Мен сіздерге шағын ғана өзімнің жұмыс жасаудағы тақырыбымен бөлісе кетейін. Яғни мен неге видео арқылы бөлісем, көбінесе видео арқылы видео презентация, видео сабақтарды салуымның бірден бір себебі, видеомен оқу өте тиімді. Оқушылар үшін де, мұғалімдер үшін де, мысалы видеоның ең бір ұтымды тұсы, оған сіз кез келген уақытта, кез келген жерде бірнеше рет қайталап көруіңізге болады. Түсінгеніңізше, түсінбесеңіз тағы бірнеше рет қайталап көресіз, соңында түсінесіз. Міне, ары қарай мында ешқандай регистрация ештеңе жасаудың қажеті жоқ. Мында remember me, яғни запомнить меня, және логинді басып кіре беріңіз. Мында ешқандай ештеңені толтырудың қажеті жоқ. Мынаны ешқандай жаппайық, ештеңені баспайық, әуре болмаңыз. Мындан X-ті басып шыға беріңіз. Және мына жерден мынандай терезе шыққаннан кейін плюсті бассаңыз, сізде міне шығады. Ары қарай мен өзімнің тақырыбымды, өзімнің жұмыс жобамды, жұмысын тәсілін, мұғалім ретіндегі қандай технологиямен жұмыс жасаймын, өзімнің технологиям бір жағынан осы видео скрайп түсіндіре отырып, өзімнің жұмысыммен таныстырып кетсем. Және мына жерден бізде қаріпті таңдап алуымыз керек. Яғни бұның ішінен мен Times New Roman кириллица таңдап алам. Егер сізде бұл мына жерде тұрмайды, бұл Т деген әріп қайырды. Times New Roman таңдасаңыз, мынаның ішінен кириллицаны басып, печка бассаңыз, міне загрузка кетеді. Бұл бастапқада сізде жоқ болады, сондықтан осылай загрузка жасауыңыз керек. Міне загрузка жасалып оқып қалды. Міне Times New Roman таңдалды. Енді мен өзімнің видео сабақтардың тиімділігі, өзім бір жағынан сіздерге видео скрайпты үйретем, бір жағынан өзімнің жұмысымды таныстырып кетемін. Видео сабақтардың тиімділігі. Мен қысқаша жазып жатырмын, мен оны толықтырып жазатын болсақ. Әжден сөздер біздің түсін таңдауға болады. Мысалы, көк, қызыл, бәрі өзіңіз білесіз. Мысалы, көк түс. Видео сабақтардың тиімділігі. Енді бұны жазғаннан кейін көрнекі түрде болу үшін сіз видео сабақ жайлы суреттерді қойыңызға болады. Мысалы, мұнда мен соңғы қойған суреттерім, ары қарай мынаны бассаңыз, сізде тақырып бойынша жіктелген нелер шығады. Мынаның ішінен таңдауымызға болады. Мысалы, сіздің іздеп отқан тақырыбыңыз қай бөлімге сәйкес келеді, осының ішінен таңдауыңызға болады. Міне, екі не бар, екі терезе бар, осының ішінен бізге мысалы қайсыған келеді. Соны ойланасыз. Іздеу қиынға соқса, өзіңіз мұнда соның бір кілт сөзін жазып көріңізге болады. Мысалы, мен айтайын, компьютер деп жазсам, яғни компьютердық видео сабақты қарау арқылы үйренудің мұнда қазір шығарады бізге тізімдерін.
Қазір загрузка жүріп жатыр. Міне немесе мен мысалы education mat, яғни мен математиканы оқытатын болғандықтан осы математиканы таңдауыма болады. Міне мынаның ішінен өзімізге керектісін таңдауымызға болады. Мысалы өзіміздің керегімізді алуға болады. Мысалы мен мынаны алайын. Бұл енді тағы бір суретін мынаны үлкейтіп кішірейтуімізге болады. Білесіз. Келесі тағы бір сурет таңдайық. Мысал үшін мына компьютерді таңдайын. Мен осы компьютердің ішіне қазір мынаны енгізетін болам. Яғни мен мысалы компьютердің мониторына мына сурет тақтаны енгізгім келетін болса, немесе бұлардың орындарын ауыстыра саламын. Так. Немесе бұлай істейін. Мысалы ұнамаса алып тастауыма болады. Мына жерден суретті алып тастап, мына жерге мен қазір мына тақтаның суретін қойсам болады. Яғни мұғалім тақта компьютердің ішінде деген сияқты өзін сіздің идеяңызға байланысты. Кішірейтіп, экранның ішіне кіргіз қойсам болады. Мен осындай нелері бар. Болғаннан кейін бұлардың әр суреттің жазылу уақытын қоюға болады. Мысалы 5 секунд, мұнда мына сурет 30 секунд өте көп болып кетеді. Мысалы уақытын азайтуыңызға болады. Өте баяу, өте тез болғанда болмайды. Шамамен орталап қоюымыз керек. Мысалы 15 секунд. Міне осылай уақытын. Мына жерден жаңа сурет салып жатқан қолды таңдауға болады. Мен мысалы қайсын таңдаймын? Мысалы мына қол дұрыс қойдым, иә? Осыны птичканы басамын. Және мынаны ары бері жылжытамын дағы. Астына керек жерге қайтадан жазуым жаза беремін. Видео сабақты сіз ұмытып немесе түсінбеген жағдайда қайталап кез келген жерде және мен қазір паузаны баса тұрайын. Мені ары қарай жалғастырсақ, мына жазуымның түсін таңдауыма болады. Міне. Яғни видео сабақты сіз кез келген жерде, кез келген уақытта жағдайда қайталап, кез келген жерде, кез келген уақытта көре аласыз. Түсіндіргеніме жеткілікті ойдым, иә? Енді шамамен басынан тексеріп шығуымызға болады. Міне. Осындай шамада болады. Міне сіздің видео презентацияңыз осылай көрсететін болады. Мінекей осылай көрсететін болады сіздерге. Презентацияның қазіргі таңда осы соңғы 1 жылда, 2 жылда
қарқынды дамып келе жатқан видео презентацияның бір түрі. Маған артына фонды мына жерден таңдауыңызға болады. Мысалы, ұнамаса, маған өзіме аппақ ұнайды. Осылай дұрыс. Видеоңызға дыбыс қоюға да болады. Мен дыбыс қойған жоқпын, өзімнің дауысым жазылып жатыр қазір. Міне, микрофонды бассаңыз, осы жерден запись басып, мынаның жанына қоюға болады. Және де осы таныстыратын дүнием. Болғаннан кейін қалай сақтайсыз? Енді болғаннан кейін видео ретінде қалай сақтауға болады? Яғни мынаны бассаңыз, осының ішінен сақтауға болады. Мұнан YouTube-қа жіберуіңізге болады, Facebook-қа жіберуіңізге болады, немесе презентацияға жіберуіңізге болады. Енді бізге міне видеоны сақтау, яғни осы жерді басып, мұнда өзіңіздің атыңызды жазуыңызға болады. Мысалы, размер 720 стандарт, кішірейтуіңізге болады. Мынадан 720 біздікі стандарт тұра беруіне болады. Windows Movie Maker дейді. Форматын таңдадық. Frame rate дейді. Осы жерлерден таңдап, мұнан бассаңыз сохранить кетеді өзі. Міне жазылып жатыр. Бұл енді өте ұзақтау жазылады. Сіздің видео редакторыңыз болса, уақытыңызды кетірмес үшін қосып қойып жазуыңызға болады. Менде мынандай программа тұр, запись бас салымы болады. Өйткені өте көп көшіріледі. Мысалы, 10 минуттық видеоны жарты сағатта сондайды көшіретін. Оны запись бассаңызға болады. Мына бағдарламамен. Осы айтарым.